Assalamu alaikum. Bilip jüreğimge jazılıñız. Ötinish sizlerden. Bilip jüreğimge jazılsañızlar, men qattı quanamın jäne öte qattı riza bolamın. Qazaq xandığı bugünkü Qazaqstan Respublikası men körşi aymaqtarıñ territoriyasında 1465-1847 jıldar aralığında qurılğan memleket. Qazaq xandığı Edilden Jayıqqa deyinge territoriyanı, Sırdarya men Amudaryanı özenderinin aralığın Хорасан жерін қамтыған мемлекет басшысы хандар саяси билік жүргізген. Олар төре тұқымынан шыққан сұлтандар арасындағы таңдау негізінде сайланатын. Қазақ хандығының тұңғыш ханы Керей, соңғы ханы Кенесары Қасымұлы 1465 жылдары Керей мен Жәнібек Әбілхайыр хандығынан бөлініп шығып, Шу мен Талас өзендерінің арасында аймаққа орналасып, қазақтың туын көкке көтерген тарихтан аян. Хандықтың пайда болуын қазақ жерінде 14-15 ғасырлардағы әлеуметтік экономикалық және этникалық саяси процестердің туған заңдық құбылыс деп білеміз. Өндіруші күштердің дамуы, көшпелі ақсүйектердің экономикалық қуатының артуы, феодалдық топтардың тәуелсіздікке ұмтылуы негізінде Әбілхайыр хандығы мен Моғолстан арасындағы тартыстың көршуі, әлеуметтік қайшылықтардың үдеуі 15 ғасырдың екінші жартысында бұл мемлекеттердің құлдырап ыдырауына апарып соқтырды. Қазақ хандығының мемлекеттік құрылымы дала демократиясына негізделген. Мемлекет басқарушылар ретінде хандар саяси билік жүргізіп келген. Оларды төре тұқымынан шыққан сұлтандар арасындағы таңдау негізінде сайлаған. Қазақ хандығының тұңғыш ханы Керей, соңғы ханы Кенесары Қасымұлы. Хандықты басқару ісінде Қасым, Хақназар, Тәуекел, Есім, Тәуке, Абылай сынды білікті, білекті хандар болған. Қазақ хандығы Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, жеті жарғы заңдарына жүнген. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз.